Оңай, дәмді, тез дайындалатын картоп. Сәлем достар, қуырылған картоп тағамын жасау үшін ет 500 грамм, сәбіз 1 дана, пияз 2 дана, болгар бұрышы 2 дана, сұйық май 100 грамм, тұз қалауларыңызша. Картопты көріп тұрғандарыңыздай тазартып, бөліктерге бөліп алдым. Болгар бұрышын, пияз, сәбіз барлығын ірі етіп турап аласыздар. Етімізді ірі бөліктерге бөліп турап аламыз. Қазанымызды қатты отқа қойып, сұйық майымызды қыздырып, қызып тұрған майдың үстіне етімізді қуырамыз. Етімізді бір қалыпты етіп алтын түске енгенше қозғап тұрып қуырып аламыз. Жақсылап араластырып, бір келкі ету керек. Қуырылған етіміздің үстіне пиязымызды салып қуырамыз. Бес минут қуырылған пияздың үстіне аз ғана қызанақ пастасын салып және 5 минут қуырамыз. Бір келгі қуырылып жатқан қазанымызға болгар бұрышын және сәбізімізді салып 10 минутқа қуырамыз. Картопымызға тұз салып, тұздап, араластырып аламыз. Он минут қуырып, 100 грамм су құямыз және 15 минут қайнатамыз. Видео ұнаса лайк басып, каналға жазылып, комментарий қалдырыңыздар. 15 минут өткен соң картопымызды саламыз және қақпағын жауып қоямыз. Қуырылған картоп тағамымыз дайын. Дастарханға ұсына беруге болады. Сіздер де жасап көріңіздер. Видео ұнаса лайк басып, каналға жазылып, комментарий қалдырыңыздар.